Өрт әдейі қойылған. Меруерт Сыпбаева Абай облысындағы төтенше жағдайға қатысты болжам жасады. Әнші бүкіл Қазақстан жұртын дүрліктірген Абай облысындағы алапат өрт қасақана ұйымдастырылды деп санайды. Өнер иесі өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында елдегі өзекті мәселелерді қозғайды. Абай облысындағы 15 қазақстандықтың өмірін жалмаған өртте әншінің назарынан тыс қалған жоқ. Меруерт Сыпбаева Қазақстан Республикасының азамат ретінде өз пікірін білдіріп жазба жариялады. Әр қазағым жалғызым. Биші болсам да, әнші болсам да мен мемлекеттің бір бөлшегімін. Салық төлеп отырған Қазақстан азаматшасымын. Жаздым, жазамын. Көріп тұрған нәрсені айту керек. Ешкімнің аяғы аспаннан салбырап түскен жоқ. Естісін, оқысын, сынды қабылдасын. Жас болса есейсін. Мұндай жауапкершілікті мойнына алмас бұрын билікке тәжірибе жинап келсін. Кім қарса, көтер алмас шоқпарды беліне байламай. Министрге жақтаспай, жанашыр болсаңыздар осы өртте қайтыс болған үш баланың анасы Жембаева Мейрамкүл Құсайынқызы 1989 жылы толған. Оны неге еске алмайсыздар? Айдың күннің аманында үш балапан жетім қалды ғой. Сол қыршын кеткен марқұмдардан жер басып жүрген бастықтар артық па? Шын мәнінде өздігінен жанған орман емес бұл. Білгенге артында үлкен гәп бар. Өрт әдейі қойылған болу керек. Мен бірден солай ойладым. Орманды заңсыз шауып, артынан жабу үшін өртейді. Бақылау жоқ, тәртіп жоқ. Жемқорлық етек жайып келеді. Соңында халық сорлайды. Көреміз. Шындық жерде жатпас деп үміттенейік, күтейік. Бұл жазба маған кешелі бері шабуыл жасап, әніңді айтып тойыңды тойлап жүре бер дегендерге жауабым дейді Меруерт Сыпбаева. Сондай-ақ ол әнші мен мемлекеттік қызметтегі адамды салыстыруға келмейтінін айтты. Мен әншімін. Әнімді айтып үндемесем, сіз мұғалімсіз. Сабақ беріп тыныш отырайын деп үндемесеңіз. Ол пәлесінен аулақ деп үндемесе не болады? Шұқып айтайық. Өзгереді, өзгеру керек. Өзімен өзі жүрген әншімен елдің жүгін арқалаған. Жауапкершілікті талап ететін мемлекеттік қызметтегі министрді салыстырмаңдар. Халқым-ау, сауатты болайық дейді өнер иесі.